Елордада 120 пәтерлі көп қабатты тұрғын үй апатты жағдайда. Салынғанына 55 жылдан асқан үйдің жертөлесі кәріз суына толып, құбырлары шіріп, қабырғалары шытынап кеткен. Тұрғындар мәселен айтып, аттамаған табалдырық қақпаған есік қалмады деп редакциямызға шағымданды. Мән-жайды анықтаған әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Нұрсұлтан қаласындағы Бейбітшілік көшесі 62-ші үйдің тұрғындары шешілмеген мәселе шашетектен дейді. Айтуларынша пәтер иелері кооперативіне ай сайын төлем жасаса да тұралап қалған түйткілдің түйіні тарқар емес. Үйдің жертөлесіндегі құбырлар әбден тозығы жетіп шіріген, тобықтан келетін кәріз суы жиналған. Міне үйдің жертөлесі осындай жағдайда мұнда маскасыз кіру мүмкін емес. Сасық иіс кәдімгідей қолқан қабады. Тұрғындар тіпті бұл иіс пәтерлерімізге дейін жетеді деп отыр. 2017 жылы үйді апатты деп тану үшін арнайы комиссия шақыртылыпты. Ол 63%-ға қауіпті деген шешім шығарып кеткен екен. Все собранные деньги непонятно куда деваются. Ақша жиналады, қайда кетіп жатқаны туралы есеп те берілмейді. Жертөледе жиналып жатқан кәрі суының иісінен тұншығып, уланатын болдық. Маса түрлі жәндіктер үйімізді басып кетті. Үйдің тұрғызылғанына 60 жыл. Біз осы мәселемен күресуден шаршадық. Әкімдіктің барлық басқармаларына жаздық. Еш нәтиже жоқ. Оған қоса қабырғаларының арасы ашылып кеткен, үй кіреберісіндегі электр желілері ашық күйде жатыр. Кез келген уақытта сымдар тұйықталып, өрт шығуы мүмкін деп қорқады тұрғындар. Қыстың күні даже суымда қатып қалады. Кухняға кіру мүмкін емес. Шыбындарды вообще мүмкін емес оны айту. Одан вообще біз құтыла алмаймыз да. Масадан. Сосын таракандардан да құтыла алмаймыз. Светтер дегенің, электрика дегенің вообще нетіп тұрады ғой, жарқ-жарқ етіп. Ал пәтер иелері кооперативі төрағасы қаражат жетпейтінін, ай сайын тұрғындардан 200 мың теңге ғана жиналатынын айтады. Оның өзі жұмысшылардың айлығынан аспайды деп отыр. Жер төледі, иә, көктем және күз кездерінде су жиналатыны рас. Ескі ғой, жағдай мүлдем мүшкіл деп айтпас едім. Ондай жағдайлар әр үйде болып тұрады. Шаршы метріне 45 теңгеден төлеу деген дым емес, жетпейді қаражат. Әкімдіктегілер болса бұл мәселеге қатысты тексеріс жүргізілгенін хабарлады. Тиісті басқарма өкілдері тұрғындарға пәтер иелері кооперативінің төрағасын ауыстырып, мүлік иелері бірлестігін құруға кеңес берді. КСК-ның басшысына ұйғарым берілді және административ материалдар жазылды. Ол кісіге келгенде сол екі аптаның ішінде сол аталған заңбұзушылықтарды орнына келтіріп жөндемесе, біз оны ары қарай материалды сот органдарына беретін боламыз. Ал үйді апатты жағдайда деп тану қарастырылмаған, амалдары таусылып, үй құлап қалама деп әбден зәрезап болған тұрғындар енді кімнен көмек сұрарларын білмейді. Ал бар үміттері қала әкімі назарға алып, қауіптің алдын алса дейді. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.